Алашпрайт 88 турнирінің басы жекпе-жегі. Жартылай орта салмақ. Қасымжанов, Абдулазизов. Алғашқы раунд. Физикалық тұрғыдан мұғым көрінеді әрине. Абдулазизов. Бірден қарсыласын ығыстырып отыр. Қасымжанов. Қолданатын болады. Бобурға келетін болсақ, жалпы жеңіл желпі соққы жасамайды. Бірден ауыр соққылар, әр соққыға бар күшін салып бар. Айқасады. Ортасында бір аңсар. Тағы да міне. Әсіресе оң қол өте ауыр екен байқап отырмыз. Дәл тимесе де бірнеше соққының игенін көрдік. Бұл жерде соққының салдары емес. Абдулазизов тепе-теңдікті сақтап қала алмады. Қасымжановтан ең алдымен біз күрес күтеміз. Абдулазизовтың осал тұсы дәл осы күрес. Бұны Қуат Хамитов пен Әділ Боранбаев осы жылы ақ көрсетіп кеткен болады. Әзірше күресуге асығар емес. Қасымжановтың қолынан келетін білеміз. Міне тіпті Бобурдың өзі күресіп көрмекші. Сақ болу керек, әрине кезеген сәтте ауыр соққы жасауы мүмкін. Абдулазизов және өзі күреске ұмтылып отыр. Жасағанына қарамастан қарсыласын жерде ұстап қала алмады. Тағы да міне партерге бір тартып алмақшы болған еді. Қасымжанов еш қиындықсыз қорғанып отыр. Жалпы тәптер күресе алатынын білеміз. Міне еш қиындықсыз шығып кете алды және тағы да қашықтықтан соққы жаудырумен айналысуда. Соққысы ауыр екенін біледі қарсыласы. Бірден зеніске қосты, сақ болу керек. Бұл жерде ережені бұзудан мүмкін. Қасымжанов. Енді түсініп отырмыз. Аңсар өзінің соққысына сенімді болған болу керек. Сол себепті міне қазір күрестен бас тартып отыр. Жақын қашықтықта шынтақты қолдануда. Дәл осындай қарқында жалғастыра беретін болады, әрине. Бобурдың өз еркімен күреске кіргенін біз жиі көре бермейміз. Міне тағы да сол қол. Абдулазизов та қапы қалған жоқ. Оң қол өте ауыр. Міне тағы да осымен қатарынан екінші рет тақ болу керек аңсар. Өзі күресіп көрмекші. Қолдан келеді. Осы уақытқа дейін Абдулазизов барлығы дұрыс жасап келе жатқан еді. Қорға тіреліп тұрып қорғана алады. Күресуге асығар емес. Аңсар тағы да шынтақ. Кеткен жоқ әрине бұндай соққыны. Абдулазизов күреске ұмтылады ма деп еді. Міне тағы да жақын қашықтықта қолданып отыр. Міне тағы да ыңғайлы қашықтықты тауып алды. Қасымжанов. Өзбек спортшының функционалды дайындығы бере бастаған сияқты. Раундтың басындағыдай ширақ қимылдамайды. Осыны көздегенде болуы керек. Қасымжанов соған қарамастан ауыр соққы бар әлі.
Әлі де соққының салмағы ауыр екенін көрсетіп отыр. Бірінші раунды аяқталды. Алғашқы раунд өз мәресіне жетті. Төрешілерге әрине бұндай жекпе-жектерде жұмыс жасау өте қиын. Раундтың ең үздік сәттерін тамашалап шығайық. Абдулазизовтың орындауындағы тейкдаунды да бір тамашалап шықтық. Бұл таза нокдаун. Бірақ соңына дейін жеткізе алмады бұл жерде өз шабуылын Аңсар Қасымжанов. Абдулазизов қорғанып шыға алды. Қалай дегенмен. Бірінші раундтың ең қауіпті сәті шығар. Екінші раунд. Бірден жептерден бастайтын болады, соққыларын да артып отыр. Дәл жылдамырақ. Бұл жерде Қасымжанов, бірақ Абдулазизовтың жағында бұл ауыр соққы болса, Қасымжановтың жағында бұл жылдамдық. Міне тағы да аяқпен соққы жасаған сәтті көріп. Қарымта шабуыл ұйымдастырылды. Обыр енді қысымды. Одан сайын үдете түседі. Тағы алыстан жасалған шабуылдар. Сәл ыңғайлы қашықтау ма жүр? Міне өте ауыр соққы. Жинақы болу керек. Ішке тізе бұл жерде өтті. Тым шабуылға беріліп кетті. Абдулазизов және өзіне қарай қарсы жүріп бара жатқан сәтте Қасымжанов Семен соққыны қолдан алды. Бұндай соққылар көрдіңіздер ме? Бірден сезілмейді. Соққыдан кейін 1,5-2 секунд уақыт керек. Денең жасалған соққы дене бойынша тарай бастайды. Сол себепті көрдіңіздер ме? Соққы туағаннан кейін тіпті Абдулазизов өзі ары қарай шабуылдап көрмекші болды. Міне бірден отыра кетті. Керемет. Аңсар Қасымжановтың қуанышында шек жоқ. Әрине, небәрі 2-0 рекордын егер Ошқыл ғана ММА-ге дебюттік жекпе-жегін өткізген жас спортшы. Осындай ардагерге қарсы керемет жекпе-жек өткізіп шықты. Бұлай аяқталады деп ешкім ойлаған жоқ әрине. Әсіресе алғашқы раундты еске алатын болсақ, барлығымыз толықтай үш раундқа дайындалып отырып едік. Аса қадірменді спортшылар қауым, сонымен бұл жекпе-жектің екінші раундтың 45 секундында техникалық нокаутпен жеңіске жеткен Аңсар Қасымжанов, Қазақстан!